Тараздағы Динамо спорт кешенінде Жамбыл облысы полиция департаменті қызметкерлері арасында қазақша күрестен облыс біріншілігі өтуде. Онда 90-нан аса тәртіп сақшылары ұлттық спорт түрінен өзара бақ сынауда. Аталған бағыттағы шара биыл 4-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Аудандардан іріктеліп келген спортшылардың тайталас жөнінде тілші тарқатсын. Полиция балуандардың мықтысын һәм шымырын анықтайтын күрес жарысын тамашалауға келген азаматтар қатары аз емес. Тәртіп сақшыларының турнирі тәртіп бойынша ел әнұранымен басталды. Бүгін мінекей полиция департаменті қызметкерлері арасында полиция барысы турнирі өтуде. Осыған көптеген барлық аудандардан облысымыздың барлық ішкі істер басқармаларынан қызметкерлер қатысып жатыр. Сондықтан да өте қызықты өтеді деп ойлаймын. Осындай жарыстар ішкі істер қызметкерлері арасында көбірек ұйымдастырылып тұрғаны дұрыс деп есептеймін, себебі ел қорғау мақсатында олар күрес тәсілдерін міндетті түрде білгені дұрыс. Сондықтан да жоғарғы басшылыққа, полиция департаменті басшылығына, облыс спорт басқармасына рахмет айтқым келеді. Ал жарыс ұйымдастырушылары басты мақсатымыз қызметкерлердің физикалық даярлығын шыңдау дейді. Спорттық шара спорт басқармасы және полиция департаментінің қолдауымен өтіп жатыр. Аталған шара бүгінгі ұлттық спортымызды дамытуда және қазақ күресін насихаттауда полиция қызметкерлерінің даярлығын шыңдау үшін тікелей Жамбыл облысы полиция департаментінің бастығы полиция генерал-майоры Арманбек Ақынбекұлы Баймурзиннің тікелей нұсқауымен өткізіліп жатыр. Аталған шарада жеңімпаз атанған барлық полиция қызметкерлері, салмақ дәрежесінде полиция барысы атанған қызметкерлер сәуір айында Петропавл қаласында өтетін Ішкі істер министрлігінің чемпионатына қатысады. Аталған жарысты тартысты өтеді деп сенемін. Екі күнге созылатын турнирде жеңімпаз атанған палуан полиция барысы атанбақ. Жүлдегерлерге арнайы сый-сияпаттар да жоқ емес. Ал жауырына жер ескемеген жеңімпаз республикада облыс намысын қорғайды. Жомарт Есқара, Ермек Асаубаев, Айқын Ақпарат, Тараз.